Осина керім болады деген адамдарға міне осинаның состояниесі. Осина кепкен сайын, тұрған сайын мынадай өгітіп тұна береді өзімен өзі. Бұлай идеально аппақ болып тұрады, керім болып. Жоғарытатын болса, сәл кессең болды, сынып кетеді мынадай болып. Өзімен өзі тұна береді. Міне кезіп жатыр қазір. Осина дейтін өте нашар ағашты жоқ, қатты ағаш, керім ағаш дейтіндерге. Міне мынандай болып тұрғанға көп адамдар ойлайды, аппақ болып керім болып тұрғанға. Ой, керім ағаш деп. На самом деле ең оңбаған ағаштың осина дейтін. Міне олардың бәрі жайлайды, сүйреп шіріп. Міне осинадан тастама салған адамды естіген адам тұр қасында. Бір жылдан кейін төбесі түсіп кеткен түгелімен. Осина дейтін кепкеннен кейін іріп шіріп өзімен өзі түсе беретін ағаш. Көп жерлерде бар, бірден айтсаң, ой жоқ, осина керім, қатты ағаш дейтіндерге. Иә, қатты ағаш осина. Кескен кезде қатты, кесілмейді, шеге кірмейді, қатты, былай жақсы көрінгенде. Ол дейді кепкеннен кейін жайлап үгітіп түсе береді өзімен өзі. Кепкеннен кейін іріп шіріп аз тозып кетеді міне. Уже бастап жатыр. Міне.